саламатсыздар ма? Бүгін тағы да олимпиада есебін шығаратын боламыз. Есептің берілгені трамвай жолындағы екі станцияның арақашықтығы 400 метр. Осы қашықтықты басында және соңында трамвай тұрақты 0,15 метр секунд квадрат үдеуімен қозғалды. Трамвай бұл арақашықтықты 1 минут 20 секундта жүріп өтеді. Вагонның ең үлкен жылдамдығын анықтаңыз. Яғни бұл жерде белгілі трамвай қозғалыстың басында және қозғалыстың соңында 0,5 метр секунд квадрат үдеуімен қозғалған. Графикті қарайтын болсақ, қозғалыстың басында және қозғалыстың соңында оның үдеуі бірдей болғандықтан, яғни қозғалыстың басында және қозғалыстың соңында трамвайдың жүрген жолдары бір-біріне тең болады. Яғни оны S1 деп белгіледік. S1 қозғалыстың басындағы жүрген жол, S2 қозғалыстың соңында жүрген жол болсын. Яғни бүкіл жүрген жол бізге мына суретте көрініп тұрғандай графиктің ауданына тең. Яғни бүкіл S бізде тең болады 2S1 қосылған S2. Так, енді ары қарай. S1 дегеніміз бұл A1 квадрат бөлінген 2. Сәйкесінше T1 дегеніміз бұл бастап кезде жылдамдығы 0-ге тең болды. Сондықтан V максимал бөлінген A-ға тең болады. Енді сәйкесінше осы теңдеуді, яғни T1-дің орнын алып барып қоятын болсақ, бізде S1 тең болады, Vm квадрат бөлінген 2a-ға тең болады. Яғни бұл теңдеу арқылы біз S1-ді анықтасақ болады, бірақ әзірге бізде бір белгісіз Vm. Енді ары қарай S2 дегеніміз бұл сәйкесінше V максимал T2-ге тең. Енді бізде бүкіл жолға кеткен уақыт T деп белгілейтін болсақ, яғни 2T1 қосылған T2 бұл бүкіл уақытқа тең болады. Біз T1-ді таптық, Vm бөлінген A деп жаздық. Енді T2-ні табатын болсақ, бұл T азайтылған 2T1-ге тең. Сәйкесінше T1-дің орнына Vm бөлінген A-ны қоятын болсақ, T2 дегеніміз T азайту 2Vm бөлінген A-ға тең. Енді осы теңдеуді біз жаңа айттық. Яғни S2 дегеніміз бұл Vm көбейтілген T-ға тең. Енді Vm көбейтілген T2-ге тең. T2-ні орнына қойған кезде бізде S2-нің қорытынды формуласы шығады. Vm көбейтілген T азайтылған 2Vm квадрат бөлінген A-ға тең. Енді сәйкесінше S1 мен S2-ні бірінші теңдеуге алып келіп қоятын болсақ, бізде S тең Vm квадрат бөлінген A, бұл бізде S1. Қосылған S2 дегеніміз 2VM-ті азайтылған 2VM квадрат бөлінген 2. Енді бізде 2S1 болды, ал S1 деген VM квадрат бөлінген 2A-ға тең болды. 2 мен 2 қысқарып кетті. Енді ары қарай, осы теңдеуді біз мынандай түрге келтіре аламыз. VM квадрат азайтылған ATVM қосылған SA тең 0. Яғни квадрат теңдеуге келтіру арқылы біз айнымалыдан құтылуымызға болады. Яғни бұл теңдеуді шығару үшін біз квадрат теңдеу, яғни дискриминант арқылы шығарсақ болады. A квадрат, T квадрат, яғни бізде B-ның орнында A тұр, ал S-ның орнында S көбейтілген A тұр. Минус 4A S, яғни 4S A деп жазсақ болады. Ары қарай дискриминанттың мәнін есептеп алсақ болады. Яғни 0,5 көбейтілген 80-нің квадраты азайтылған 4 көбейту 400, көбейту 0,5 бұл бізде 800-ге тең болады. Енді квадрат теңдеуде бізге белгілі 2 жауап шығады. Яғни Vm дегеніміз AT плюс минус түбір астында дискриминант. Яғни 0,5 көбейтілген 80 плюс минус түбір астында 800 бөлінген 2. Яғни бұл жерде егер біз плюс жауабын алатын болсақ, бізде 34 метр секунд шығады. Ал егер минус жауабын алсақ, бізде 5,9 метр бөлінген секунд деген жауап шығады. Енді бізде белгілі квадрат теңдеуде 2 түрлі жауап шығады, бірақ біз осы 2 жауаптың біреуі біздің есептің шартын қанағаттандырады. Яғни біз есептің шартын қанағаттандыратын жауапты T
таңдап алуымыз керек, иә? Енді 34-ті біз 3-ші теңдеуде t^2 vm бөлінген a деген теңдеу тұр, орнына қоятын болсақ 34 бөлінген 0.5, яғни t^1 68-ге тең болады, иә? Енді t тең 2t^1 + t^2 деген теңдеу бар. Бұл жерде бізде мынандай шарт орындалу керек. 2t^1 бұл t-дан кіші болу керек міндетті түрде. Бізде t 1 минут 20 секунд, ол 80 секундқа тең. Ал бізде 2t^1 дегеніміз 68-ді 2 көбейтсек 136 болады. Иә, яғни бұл жауап бола алмайды бізде. Яғни 34 метр секунд деген жауап бола алмайды. Бұл бізде қате жауап. Яғни есептің дұрыс жауабы 5.9 метр бөлінген секунд. Яғни бізде трамвайдың максималды жылдамдығы 5.9 метр бөлінген секундқа тең. Осымен есеп шықты. Сау болыңыздар.